Не үшін келдіңдер? Біз сендер үшін келген жоқпыз. Мектептің абыройы түсіп қалмасын деп келдік. Апай, сізді бүгінгі келіп жеткен жаңа жылыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Осы мектеп па? Иә, дәл өзі. Жаңа жылдық вальспен қарсы алыңыздар. Сендер ме тапсырыс берген? Иә, тез-тез беріп жібересіз ба? Асығыс едік. Все, все. Күшті, сенімен билеп жатырмын. Кішкене болса да арман орындалғандай болды. Паразам? Паразам. Ей, кімдердің олар? Не үшін төбелесіп жүрсіңдер, а? Жоқ, аға, біз мектепте жүрген кезде Әлімжанды далада ұрып жатыр екен, басына секіріп шакалт етіп. Сосын толпамен барып мектептің абыройы үшін төбелестік барып. Ей, абыройлар, айрандар, супермендер, Человек-пауктар, мектептің абыройын төбелеспен емес, мектептің абыройын біліммен, спортпен, олимпиадаға қатысып көтереді. Екінші рет осындайларың байқайын. Жігіттер, барлықтарыңды бірдей учетқа қоямын. Түсіндіңдер ма? Түсіндіңдер ма? Иә, иә, иә. Ал, Мақсат Бегімханович, жақын арада тағы да бір тексеріспен келем. Сау болыңыз. Тыныш жүріңдер, балалар. Е, топастар! Е, мына пышақпен не істейін деп жүрсіңдер? Мал сойын дейсіңдер ма не? А? Е, мен сендерді ана жерде көріп қалмағанда не болатын еді? Кімдікі мынау? Кімдікі? Аға, бұл қазір. Made in China деп тұр, қытайлардікі ғой бір. Е, кетші бар, е! Е, кімдікі деймін? Аға, оған біздің вообще қатысымыз жоқ қой. Біз ол кезде вальс билеп, қыздарға тілек айтып жүрдік, амок. Практиканы тапайды. Қуалап жүр вальс билеп. Е, соңғы рет сұраймын. Кімдікі деймін? Менікі, ағай. Бекош, сен қал. Қалғандарың сыныптарына барыңдар. Кет! Неге өтірік айтасың? Сен ол жерде болған жоқсың ғой. Просто ағай, екі класстың ортасы одан сайын суып кетпесін деген ғой. Мектепке не үшін ауысқанын ұмытпа. Тыныш жүрсің ба? Иә. Бар сыныпқа. Біреген таң сонда Бекболат пышақ шығарған болып тұр ғой, ә? Қойшы. Е? Кеттік сабаққа. Е, тоқташы. Сонда Бекболат арқам қашсайшы. Нормально ма? А, Бекболат пышақ шығарған болып тұр ғой сонда. Кеттік классқа. Жоқ, неменеге пышақ шығарасың деймін да. И так та жеңіп жатырмын ғой оны. Қыз балыққа салып өз-өзімді ұстай алмай қалдым. Е, сол үшін айтамын ғой, братан, өзін өзі тану сабағына қатысып жүрсей деп. Е, тұрып қой міне балдар нормально. Қойшы, мысық, шамалы серьезно қойшы. Ка, брат, пышақ алып жүгіретін заман емес. Түсініп тұрсың ба? Сендер дұрыс түсінбей қалдыңдар просто. Че там, ауырып қалмадың ба? Одан да кәрістің қолын сұрасай, ауырып қалмадың ба деп. Словосочетание это связано между нами тает лед. Что? Ничто, нормально. Все понятно, ты не знаешь, иди садись, тебе двойка. Рахмет, апай, түсінігіңіз мол екен, апай. Какой еще түсінігіңіз мол? Я же говорю тебе двойка, иди садись. Сол түсінігіңіз мол екен деп жатырмын ғой, апай. Е, отыр, екі деп жатыр саған, жын деген ғой. Екі рет айтты ғой, төрт қоятын шығар. Пишем 13 января, классная работа. Родной, қандай работа деп жатыр? Мынандай работа деп жатыр. Классная работа жасаймын. Здравствуйте, Жанна Ахмед, можно войти? Иди садись. Е, Гугл, кеше вальс билеп жатқан кезде Бекболат қалай далаға шығып кеткен? Сосын өзім де таңғалып отырмын ғой. Үндемегеннен үйде бере шығады деген осы ғой. Айдағаны бес ешкі, ысқырығы жер жара дейді. Ағыр ғой, жалғыздың үні шықпас, тағы қандай мақалдар бар еді? Жас жеңіл осындай сөз. Айсұлу! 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 Не? Құршы ғой. Е, родной, жындысың ба? Айсұлу саған қарамайды да ғой. Мисс қой бұл өзінше. Ой, ертең көресің ғой. Бір жылдан кейін ше андай азып качок болып ше андай тәуекел мүсілім болып, бизнесмен болып байып, бір жерде сұхбат беріп жүремін ғой. Сол кезде келеді алдыма. Сол кезде менде құрыш бар деймін ғой. Мұрнынан шарик шықты. Не болды, біреу бір жерін ашып отыр ма? Біреу бір жерін ашып не, апай? Осы сабақтан кейін буфетке барып қайтпасақ ше? Асқазан деген. Мадина, орын осы кіші. Бүгін мә өтірік айттың, пышақ сенікі емес қой негізі. Не, ол менікі емес, просто директордың алдында екі класстың абыройы түспесін деп солай жасадым. Ойбай, кім? Жаңғырбай, қойшы, екі класстың ортасында періште болмай қойшы, өйтіп қанатыңды ұрып аласың. Иә, маған бәрібір, онда білгендерің істеймін деп. Ойбай, болмаса біздің классқа тәрбие секторы болып кіріп алсайсың. Е, Жиги, айтпақшы, бүгін біздің мектепте жарыс футболдан білесіңдер ма? Айырып ойнау керекпіз, брат. Басқа мектептен 4 команда келеді екен. Родной, варатаны өзім бітеп тұрмын. В смысле, родной? Прямом. Саламатсыздар ма, балалар? Отыра беріңдер. Ал балалар, білесіңдер жақсы. Жақында ҰБТ жақындап қалды бізге. Енді жақсылап дайындалыңдар. Ата-аналардың үмітін ақтаңдар. Білім керек, білімге жақсылап мән беріңдер, жарай ма? Ана қылтың сылтыңдарыңды қойыңдар. Енді қылтың мейлі ғой. Ана сылтың енді жаймен деп шамалы кішкене ыңғайсыз естіледі. Енді сіздерді жақсы түсінемін, оңай емес, қиын. Дегенмен бұл ҰБТ барынша жақсылап дайындалайық, жарай ма? Айтпақшы, кешегі тесттің жауабы бүгін кешке жақын дайын болады. Ағай, маған тесттің жауаптары келді. Қалай келді осы? Тыныш, тыныш. Әлімжан, қайдан білдің оны? Менде ЖО дейтін приложение бар ағай. Сол арқылы біліп отырамын. Жақсы екен, ә? Онда барлықтарыңыз осы Әлімжаннан көшіріп алыңдар. Жарай ма? Регистрация қалай істейді ол? Қалай істейді? ЖО дейтін приложение ғой, білмейсіздер ма не? Жо, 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 братан. Жарайсың, Әлімжан. Онда қалған оқушылардың қанша балл алғанын анықтап, маған әкеп бересіз. Жарай ма? Жақсы. Әлімжан, жасайны қалай тіркейді? Міне профильге кіресің де, осы жерге тіркей бересің ғой. А, рахмет. Ох, білі. Қыздар, сендер ма мені мақтап отырған? Не болды? Просто оң құлағым шыңылдап отыр да еш. Сосын не ма, бірдеңе сұрайын деп едім. Мына алақан қышыған кезде не істейді? Просто жуынып жүру керек та. Фуй, кетші. Кәріс, жаңа Асикке қатты кетіп қалмадың ба? Өй, жоқ, ей. Пышағымен мектебіміздің абыройын түсіріп тастаған жоқ па? Өзің қателігін өзі түсінсін. Ася, сен неге артта отырсың? Астынан су шықты ма? Астынан пышақ шыққан сияқты ғой. Ой, жаны бір қызық болды. Үйімнен келе жатсам, артынан иті беріп кепті. Сондағы иттің адалдығын айтам да. Ит адам досы деген осы екен. Ой, апай, итіңіз хатикоға тойып алған десеңізші. Мұғалім, сізден бірдеңе сұрасам бола ма? Тыңдап тұрмын, айта бер. Иттің адамға деген достығы рас па осы? Әрине рас. Ит деген біздің ата-бабамыздан келе жатқан жеті қазынаның бірі ғой. Иә, бірақ иттің дос болғаны жақсы да, досыңның ит болғаны жаман да бірақ. Ит ұрып тұрғанда оны түсінетін бар, түсінбейтін бар. Түсінбедім. Біз де түсінбей жүрік, апай. Немене айтып кеттіңдер өздері? Сол жаңа апай ана, хатикоңыз күтіп тұр ма дейді де жаңа. Саламатсыз ба, апай? Бір маңызды хабарландыру айтып кетсем бола ма? Кір-кір айт. Омбыра, мына біз бұйыртса келесі апта ҰБТ-ның алдында әулие аралап Түркістан, Тараз жаққа қарай барып қайтайын деп жатыр едік та. Соны баратындар болса біздің старостыға барып жазылсаңдар болады. Не дейді? Қалжың апай, жаңа журнал сұрап жатқан ғой Айзат апай ше? Мына журнал ма? Иә, иә, осыны аламын. Сол 20 мың теңгеден есіне шықты. Маңыз апай, бұл не тағы? Жаңа Түркістанға баратын визиткамыз. Ту, осы баланың қалжың басын айт. Сау болыңыз апай. Сау бол, сау бол. Зарина, сен не? Кәріспен вальс билеймін деп өзіңше болып кеткенсің. Қыздар, мазамды алмаңдаршы. Қорықпа. Енді біз де, кәріс те мазаңды алмайтын боламыз. Кәріс онсыз да сен сияқты тауыққа қарамайды ғой, біз сияқты аққуа жүргенде. Өзіңше болып кетті. Бүгін футболдан жарыс дейді ғой айтпақшы. Еще 11-нің балдарымен бірге ойнайсыңдар дейді. Нормально ойнап шығу керек, жігіттер. Сол абыроймен алып шығайық бәріміз, хорошо? Класстан кім-кім ойнаймыз футбол? Сен явно ойнамайсың. Топ жарып аларсың пышақпен. Воротаға мен тұрайын, жеге. Аяғым жарамайды түкте. Болды, болды. Давай, давай. Сәлем, Кәріс, қалайсың? Я қанша уақыт артынан жүгіріп жүрдім, қолымнан келгеннің бәрін жасадым, саған ұнау үшін. Бірақ сен мен іздеген жігіт емес екенсің. Қазір өзіме мені бағалайтын, мән беретін жігіт таптым. Бақыттымын, сен де бақытты бол. Не болды, Кәріс, түрің ағып кетті ғой. Ештеңе. Дайындалайық футболға. Жеге, бүгін қалай да айырып ойнайықшы, бүгін маңызды ойын ғой біз үшін. Жеге, бүгін мен воротаға тұрам, бір емес, бірнеше гол кірейін деп тұр, сондықтан ырылыңдамай артқа қайтып, защитада ойнаңдар мақмая. Жеге бірінші орынға не тігіп жатыр екен? Естімедің ба не? Киіз үй алты бақан тігіп жатыр деп. Заменада отыратын жігіттер келе жатыр ма? Замена не екенін білесіңдер ма жалпы? Мал айтса ертерек. Замена деген ана машинаның майын ауыстыратын жер бар, соның төбесінде жазылып тұратын сөз. Қандай май? Шымкенттегі Мобила дейінші. В общем, әңгіменің бәрі май туралы десей. Дұрыс айтасың, мен 25 майда туылғанмын ғой. Мал саған семізсің деп жатыр анау. Еба, танго делай! Тарт! حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. Ағай! Не істеп отырсыздар? Кешіріңдер, саққа тұр, тез. Кеп, бізде өте маңыз... Ағай, болмаса ана бәрін жинап бір а деп айқайлап алсаңшы. Так, балалар, бізде өте маңызды ойын, өте. Біз бүгінгі матчты міндетті түрде жеңу керекпіз. Өйткені бізде бүткіл мектеп, әулет, қала, регион, істемейтін фонтан, сүйіп тұрған иттердің барлығы сеніп тұр. Сондықтан біз чемпион боламыз. Ең бастысы, команда жеңсе, барлығыңа путевка Дубайға. Ой, ағай, сіздің Дубайыңыз білеміз ғой. Мына мектепке қарама-қарсы Дубай деген кафеге апарасыз, Нұржамал дейтін 76 жылғы тәте күтіп алады, қош келдіңіздер Дубайға деп. Лағманымызды әперіп, өтірік лағманмен алдап, біз сөйтіп шығамыз. Не болды дырылдап, а? Дыр-дыр етіп. Тез спортзалға, оның ішінде бізде 3813 секунд қана қалды. Не, көп қылып айттыңыз ғой, ағай? Ей, қазір мен ол минут қалатын болса, вообще дайындалуға үлгермей қаламыз. Бегом спортзалға, тез. Киімдерін ауыстырыңдар. Бол тез. Раз, два, три. Бізге тең келетіндер жоқ қой. Так, жігіттер, ең бастысы ұмытпаймыз, әлем нарығы көктемнің жарығы. Сондықтан бәріміз имитация жасау арқылы демді түзеуіміз қажет. Дем аламыз, босатамыз. Сақ шайнай бер. Жұт шайнай бер. Так, дем аламыз. Қағазымен жұт до конца. Организмге тұрмасын, тарат организмге, қаныңа жібер. Бірдеңе қылшы енді, давай дем аламыз. Құрышы. Жоғал. Так, ең басты жігіттер ұту керек. Барлығы сендерге сеніп отыр. Иә, мен де, ит те. Так что Дубайдағы 5 жұлдыздық гостиницаны ұмытпаңдар. Сондықтан Я сам, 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 зиро, сам, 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 зиро, я сам, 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 зиро, я сам заморозил время твоего эфира. Я сам, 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 зиро, сам, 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 зиро, я сам, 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 зиро, я сам заморозил время твоего эфира. Молодая команда так глупо шутит, задели мы чё-то чувства, не помню, как я без дела не спал уже трое суток. Пролетаю города, потерянный флаг на экране, задели мы грамм и задел сядем. Болсай, болсай, болсай тез. Не болды сендер дырылдап, а? Барселона сияқты ойнаңдаршы. Барселона? Кәріс, сенде қазір бір сары бар, болмаса қызыл болады. Давай, ауыз Әлімжанмен. Бол тез. Болсай, ауыз тез, тез. Давай. Я Сабзиро есімдеме бәрін өз қылған. Менде оның желесінің павлодарда табылған. Алло, братан, чё там, как там? Сабзиро үндемейді, Сабзиро қатты болған. Көшем балдар басады, айналада бәрі жасанды. Анан да, мынан да қараңғылық пен надандық. Енді қараңдар орындалды армандар қиялда. Толық зал, толық нал, тек бақыт. Я сам, сам, Сабзиро, сам, сам. Молодцы, молодцы. Я горжусь. Я мықты, я молодец. Сен сегіз көз, молодец. Көз былай, доп былай. Өлтіреді. Сағышайна. Так, балалар, молодцы. Өте керемет. Ата-анамыз мақтанып жатыр, мектеп мақтанып жатыр. Енді бір ақ нәрсе мақтанбай тұр. Қала. Сол қаланың намысын қорғау үшін біз кішкене ғана қалдық. Бір саты ғана қалдық. Содан кейін Дубайға. Иә? Иә. Кешірім сұраймын. Иә, ең бастысы, молодцы, ата-анамыз бізбен. Ағай, ананы қарасаңшы. Нет, я рук не уберу, знаешь, чисто из-за принципа. Я не строю принца из себя, ведь ты не принцесса, тоже в принципе сама. Цыпа, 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 цыпа. Да ты явно заблудилась, ты по пьяни явно себе допустила. Цыпа, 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 цыпа. Залезай на мотоцикл, цыпа, пока кто-нибудь не прицепился. Цыпа, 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 цыпа. Я рыцарь, бля, а? Отстань, я не бизнесмен, а? Отстань, я не джентльмен, а? Отстань, я не бизнесмен, а? Отстань, я не джентльмен, а? Ағай, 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 кесеңізші. Ағай, ағай, ағай. Кесеңізші, ағай. Ағай, не істеп тұрсыз? Келгендер, не болды дырылдап сонша, уайымдамасаңдаршы. Қорқатын дым да жоқ ана командадан. Біз сияқты жігіттер, біз сияқты қазақтар ғой кәдімгідей. Бүгін ең бастысы біз ұтуымыз керек. Бірде бір гол жібермеу керек. Сәттілік па? Сәттілік. 1, 2, 3. Я сам, сам, Сабзиро, сам, сам, Сабзиро, я сам, сам, Сабзиро, я сам заморозил время твоего эфира. Я сам, сам, Сабзиро, сам, сам, Сабзиро, я сам, сам, Сабзиро, я сам заморозил время твоего эфира. Команда так глупо шутит, задели мы чё-то чувства, не помню, как я без дела не спал уже трое суток. Пролетаю города, потерянный флаг на экране, задели мы грамм, и задел сядем. Свой зад не поднимай, с кровати закончил столько дела. Я сам, сам, Сабзиро, сам, сам, Сабзиро, я сам, сам, Сабзиро, я сам заморозил время твоего эфира. Я сам, сам, Сабзиро, сам, сам, Сабзиро, я сам, сам, Сабзиро, я сам заморозил время твоего эфира. Жетер болды. Не болды сендерге? А болып, Б болып бөлініп, а? Қанша болды уже, а? Қанша айтуға болады, не жетпейді сендерге, жігіттер, а? Гол жетпейді сендерге. Ауызбіршілік, командалық дух жетіспейді, түсінесіздер ма, жігіттер? Ең бастысы, соңғы матч қалды, финал. Біз жеңіске жетуіміз керек. Ата-анамыз сеніп отыр. Мектеп сеніп отыр ең бастысында. Сондықтан барша күшімізді жинап, бірге жеңіп шығайық. Мок, ауысасың, түсіндің ба? Сен дайындал, жетер. Ең бастысы, армандарды орындау керек. Кеттік. 1, 2, 3. Я сам, сам, Саб-Зиро, сам, сам, Саб-Зиро. Я сам, сам, Саб-Зиро. Я сам заморозил время твоего эфира. Я сам, сам, Саб-Зиро, сам, сам, Саб-Зиро. Я сам, сам, Саб-Зиро. Я сам заморозил время твоего эфира. Мектепте өмір қызыққа толы, туған күнде құйылатын кола. Гүл апай, Сара апай, Дәші ағай, айқала беретін химия апай. Спорт залдағы дискотека, дәрісі жоқ қап-қара аптека. Тоғы істемейтін қала беретін розетка, жаңа жылда алатын бір конфетка. Бұрышқа тұратын біздің балдар, тығылып бор жейтін біздің қыздар. Буфеттен алатын қарыздар, екімен қорқытатын ұстаздар.